Ассалаумағалейкум достар. Бүгін біздер бауырдың май басуы, жировой гепатоз туралы талдайтын боламыз. Мен доктор Наурыз Садвакасевич боламын. Әрбір қазақтың дені сау болғанын қалаймын және қазақстандықтарға медициналық қиын терминдерді қарапайым қылып жеткізіп түсіндіру мақсатым. Ал кеттік ендеше. Бұл видеода сіздер бауырдың қызметін білетін боласыздар және бауырға қандай кезде май басады, қандай адамдарда басады, оның белгілері, май басатын болса қандай белгілер болады адамда, соны талдайтын боламыз. Және үй жағдайындағы тәсілдермен және ғылыми дәлелденген препараттарды қолдану, яғни протоколда бар препараттармен бөлісетін боламын. Видеоны аяғына дейін қараңыздар. Қазақ тілді арнаны қолдап кету үшін лайк басып кетуді ұмытпаңыздар. Ал ендеше кеттік. Бауыр бізде 500-ден аса қызметті атқарады. Ойлаңызшы, 500-ден аса қызмет. Мен қатар оның атқаратын қызметтерін басқа ағзалар ешқайсы атқара алмайды. Тек бауыр ғана өз қызметін атқара алады. Орнына басқа ағза атқара алмайды ол қызметтерді. Ең үлкен және ең бірінші қызметі ол фильтрлеу. Яғни біздер тамақ ішкен кезде ол біздің асқазанымызға барып қорытылады. Ол қорытылғаннан кейін ішекке түседі, ішекте сіңіріледі. Ішекте қанға сіңіріледі. Ең бірінші осы біздің бауырымызға барады. Бауыр зиянды өнімдерін, яғни артық зиянды заттар болады, соларды алып қалады да пайдалы заттарды ағзамызға таратып береді. Оның ішінде витаминдер болуы мүмкін, витаминдерді өңдеу. Тағы бір қызметі витаминдерді сақтау. Яғни А, Д, Е, К витаминдерін біздер бауыр қор ретінде сақтап қояды. Қажет кезінде осы бауырдан өңдеп шығарып беру үшін. Одан бөлек біздерде өтті өңдеу, өт жинау, өт біздерде ас қорытуға тағы көмегін тигізеді. Бауырды алып қарайтын болсақ, микроскоппен қарайтын болсақ, майда клеткалерден тұрады. Ол миллиондаған клеткалар болуы мүмкін, және әрбір клеткасы оның өтті өндіруге және фильтрге, яғни әртүрлі ағзамызға келеді, фильтрден өткізуге осы көп пайдасын тигізеді бауырымыз біздің. Жалпы бауыр біздің оң жағымызда қабырға астында орналасқан. Бауырды май қай кезде басады, кімдерде басады деген сұрақтарға жауап беріп кетейін. Май біздерде көп жүрмейтін адамдарда басады. Көбіне олар отыратын адамдар болады ғой. Ұзақ жолға шығатын адамдар немесе таксовать ететін адамдарда, үкіметтің жұмысында отырып, компьютердің алдында көп отыратындарда пайда болады және физикалық активтілігі аз адамдарда болады. Одан бөлек семіз адамдарда да осы бауырдың май басу проблемасы кездеседі. Себебі ең бірінші түскен ағамдардың бәрін қор ретінде бауыр жинайды, одан қалғанын ғана біздердің қарнымызға, бөксемізге немесе санымызға май ретінде жинайды. Ал май неге керек біздерге? Май біздерде энергия ретінде ғана керек. Кейін аш болып қалып жатса, адамды өлтірмеу мақсатында майға жинап қояды ағзамыз біздің. Мысалы, сау бауыр, ал мынау май басқан бауыр. Яғни бүйтіп ашық қарайтын болсақ, барлық клеткаларында май басады. Яғни біздерде мана айтып өттік қой, ас ішіп болғаннан кейін барлық макроэлементтер болсын, микроэлементтер болсын, барлық элементтер біздің осы бауырымызға келеді де, бауыр май басқаннан кейін оларды дұрыс өңдемейді. Дұрыс өңдемегеннен кейін ағзамызға дұрыс заттар жетпейді, яғни аз мөлшерде жетеді, немесе дұрыс өңделмей жетеді. Сондықтан біздерде көбімізде әлсіздік пайда болуы бастауы мүмкін, шашымыздың түсуі, жүрек соғысының баяулауы, содан кейін біздерде ентігіп қалу да осының әсерінен пайда болады. Енді оның белгілері қандай? Бауырдың май басқан белгілерінің ең бірінші белгісі, егер сізде қарныңызда май жинала бастаса, ол соң белгісі болады. Екіншісі, оң қабырға астының ауыру сезімі пайда болуы мүмкін. Яғни бауырда май басқан кезде ол бауыр ісінеді. Бауырдың сыртында біздерде рецепторлер орналасқан, яғни сезгіш нервтер орналасқан. Сол сезгіш нервтеріміз дискомфорт беруі мүмкін, яғни ауру сезімін пайда қылуы мүмкін. Сонымен қатар адамда, яғни біздерде мана айтып кеттік қой, қызметінде өт бөледі деп, өттің дұрыс бөлінбеуінің әсерінен, бірде көп, бірде аз бөлінуінің әсерінен адамда іш өту немесе іш қатулар кезекпе-кезек пайда болып бастауы мүмкін. Одан бөлек жаңа оң қабырғаның ауру сезімі осы өттің де әртүрлі аурулар кездерінде кездеседі. Енді не істеу керек? Бауырды май басқан екен. Бауырды көбіне май басқанын қай кезде біледі? Көбіне
дәрігерге барып УЗИден өткеннен кейін ғана біледі. Общий брюшной полость деп УЗИден өтеді адамдар, содан кейін ғана оларда көпшілігінде бауырында май басқаны анықталып жатады. Бауырда май басқаннан кейін енді біздер не істеуіміз керек? Емін айта кетейін. Емі біздерде барлығы пайдалана алатындай емдерді айтайын. Ең бірінші, күніне 30 минут жүру. Немесе 30 минут билеу болсын, зарядка жасау болсын. Қазір қысты күн ғой, салқын болып жатса, кішкене үйде дене жаттығуларын жасау қажет болады. Екінші, біздерде тамақты бөліп ішу. Қатты тойып ішуге болмайды тамақты. Тамақты бөліп ішіңіздер. Және тамақтарыңыздан майлы тамақтарды, семіртетін, килокалориясы көп беретін, яғни нан өнімдері бар тамақтарды азайтқандарыңыз дұрыс. Біздерде асқабақты қолдансақ болады. Асқабақты қайнатып, немесе блендерден өткізіп қайнатып, оның құрамына асқабаққа біздер лимон және апельсинді қосу арқылы оны ашқарынға жеп тұрсаңыздар да бауырға қатты көп пайдасын тигізеді. Егер жасалу жолы керек десеңіздер, комментарийға жазып кетіңіздер. Бұйырса келесі видеода ол тағамның жасалу жолдарын айтатын боламын. Екінші, лимон араласқан су ішу керек болады. Лимон араласқан суды 5 литрлік баклажкаге арнайы лимонды суды дайындап қойсаңыздар болады. 1 немесе 2 лимонды майдалап кескілеп баклажкаге салып, ертесі күні, кешке қарай салып, ертесі күні жайлап ішіп бастасаңыздар болады. Лимонды судың құрамында біздерде витамин С болады, ол метаболизмді қатты жақсартады. Яғни зат алмасу үрдісін жақсартады. Біздерде май басқаннан кейін зат алмасу үрдісі баяулай бастайды. Одан бөлек біздерде қай кездерде бауырда май басады? Бауырда біздерде әртүрлі гормональды препараттарды ішкен кезде, немесе щитовидка железасында зобы бар адамдар деп атаймыз, соларда да пайда болуы мүмкін. Енді препарат демекші, лекарство демекші, протоколға сай барлық жерде барлық аптекалардан алуға болатын ғылыми дәлелденген препараттар бар. Ол препараттардың бірі Essential Forte ND немесе H деп атайды. Ол бауырдың жұмысына қатты көп пайдасын тигізеді. Одан бөлек біздерде бауырында май басқан адамдарда холестериннің деңгейі өте жоғары болады. Холестерин жалпы біздерде жақсы және жаман холестериндер бар. Егер оны қан тапсыру арқылы өзіңіздің жергілікті жердегі врачтарыңызға барсаңыздар, қан тапсырасыздар. Егер жаман холестерин жоғарылап кететін болса, онда аторвастатин деген препарат бар. Соны жеу арқылы холестериннің деңгейін азайтуыңызға болады. Холестерин жоғарыласа не болады? Холестерин жоғарылайтын болса, қан тамырлардың бітелуі пайда болуы мүмкін. Яғни атеросклерозға алып келеді. Ол атеросклероз дегеніміз белгілі бір қан тамырлардың майға бітеліп қалуы. Бұл несімен қауіпті? Егер ол жүректе бітеліп қалатын болса, инфаркт болуы мүмкін адам, ал мида бітеліп қалатын болса, инсультке дейін алып келуі мүмкін. Сол үшін арнайы врачқа барып емін алғаныңыз дұрыс. Одан бөлек адам ұзақ уақыт бойы тамақ режимдерін дұрыс орындамаған кезде өттің бөлінуі әртүрлі болады. Өттің қоюлануы пайда болуы мүмкін. Өттің қоюлануы көп қоюлана беретін болса, өттің ішінде әртүрлі компоненттер пайда бола бастайды. Яғни тастар пайда болуы мүмкін. Ол тастардың пайда болмауы үшін урсасан препаратын қолдансаңыздар болады. 2 мезгіл ішесіздер. Жалпы ішпестен бұрын оның дене салмағыңызға және бауырдың АЛТ, АСТ көрсеткіштерінен қарай отырып, сіздің жергілікті жеріңіздегі врачтарыңыз тағайындағаны дұрыс. Айтқан ақпараттар пайдалы болып жатса, комментарияға өздеріңіздің ыстық ықыластарыңызды білдіре кетіңіздер, және сұрақтарыңыз болса, сұрақтар қойыңыздар. Қаласа ары қарай осылай халыққа пайдалы видеоларды жолдайтын боламын. Барлық қазақтың дені сау болсын. Сау амандықта кездескенше.